Бір алтын, төрт күміс және сегіз қола медаль. Жүзуден Азия чемпионатына қатысқан жерлестеріміз осындай жетістікке қол жеткізді. Жасөспірімдер арасындағы байрақты бәсеке Үндістанның Бангалор қаласында өткен болатын. Ұлттық құрама спортшылары әсіресе қысқа қашықтыққа брас әдісімен жүзуде және орта қашықтыққа эстафеталық сында жақсы нәтиже көрсетті. Ал жалғыз алтын жүлде алматылық Анастасия Резванцеваның еншісінде. Ол қыздар арасында 200 метрге арқалап жүзуде алдына жан салмады. Құрлықтық додада ел намысын абыроймен қорғағандарды елорда әуежайынан туыстары, достары және жанкүйерлері күтіп алды. Балалардың көбі алғаш рет осындай деңгейдегі жарысқа қатысты. Соған қарамыстан намысқа тырысып, жеңіс тұғырына бірнеше рет көтерілді. Енді осы қарқынды жоғалтпай, жаттығу жұмыстарын жалғастыруымыз керек. Алда тағы біраз жарыс бар. Әсіресе жасөспірімдер арасындағы олимпиадаға осы құраммен тыңғылықты дайындалуды жоспарлап отырмыз. Ұлттық құраманы бастап барған Наталья Шпилева тіпті дайындыққа қажетті арнайы бағдарламада дайындап қойған. Егер тиісті жағдайлар жасалып, барлығы ойдағыдай өтсе, талай әлем және олимпиада чемпиондарын шығарарына сенімді. Ата-аналар да бапкер біліктілігін жоғары бағалайды, бірақ оларға қолдаудың аздығын алға тартады. Бұған қоса осындай халықаралық додаларға балалар жіберу үшін қаржы жағына құзырлы мекемелер көмектессе дейді.